Кәсіби психология пәні оқыту мақсаты және міндеттері, мамандарды даярлауда атқаратын рөлі мен маңызы. Жоспар: оқушыларға кәсіби бағдар беру психологиясы пәнінің міндеті мен мақсатын орны. Еңбек психологиясы – еңбек процесіндегі адамның психологиялық іс-әрекетінің қалыптасуы. Тұлға қасиеттері мен психологиялық ерекшеліктерінің жұмыс қауіпсіздігіне тигізетін әсері. Кәсіби психология пәнінің негізгі мақсаты мен міндеттерінің, олардың қойылатын талаптары заңға сәйкес жасалынады. Қазақстан Республикасының білім туралы заңда білім беру жүйесінің басты міндеті ұлттық және жалпы адамзаттық құндылықтар, ғылым мен тәжірибе жетекшіліктерінің негізгі жеке адамдарының қалыптасуға, дамуға және кәсіби шыңдауға бағытталған білім алу үшін қажетті жағдайлар жасау. Еңбек нарығына сәйкестігі, қабілеттілігі, біліктілік жұмысшылар мен мамандар даярлау. Осы мақсатта біз негізгі жалпы үш міндеттерді қарастырамыз. Бірінші, баланың өзіндік жалпы дамуы, жан-жақты дүниетанымын қамтамасыз ету, және болашаққа белгілі бір кәсіпке даярлау. Осы үш мақсатты ұстай отырып, баланың өзіндік қоғамға деген қызығушылығы мен және кәсіпке қызығушылығына қарастырамыз. Сондықтан қазіргі жағдайда жалпы баланың дамуына қамтамасыз ететін ең басты олардың жағдайын жасау және қабілеттер мен қызығушына қарай мамандарды яғни арнайы бағытқа қарай дайындау. Қазіргі замандағы ғылымда кәсіби психология бірнеше психологиялық білімнің тармақтарымен тығыз байланысты. Жалпы психология, әлеуметтік психология, педагогикалық психология, жас ерекшелік психология. Сонымен қатар, еңбек психологиясының келесі қолданбалы салаларымен өзара тығыз байланысты. Еңбек физиологиясы, еңбек пен адам денсаулығын өзара байланысты, адамның организміндегі физиологиялық дамының зерттейтін пән әлеуметтану, еңбек процесіндегі әлеуметтікке байланысты зерттейтін ғылымдар. Еңбек процесіндегі еңбек психологиясының алатын тұлғаның міндеті ол өзі адамның басқа салалардың нәтижеге пайдаланып, олардың әдістерін алады. Мысалы, әрекетті бағалау мен талдау әдістері, қабілеттерді диагностикалау және жобалау, ұжым ішіндегі әлеуметтік климатты, әлеуметтік құрылым мен анықтау, адамның күйін бағалау әдістері. Іс жүзінде міндеттерінің шешу үшін мынандай теориялық сұрақтарға қарастыру керек. Бірінші, адам оның кәсіби арасындағы үйлесімділік пен зерттеу еңбек субъектісінің кәсіптік орта жүйесіндегі динамикалық заңдылықтарының анықтау. Екінші, кәсіпке маңызды қасиеттер құрылымы мен динамикасын адамның кәсіптік өркендеуін анықтау. Үшінші, оптималды және төтенше жағдайда қажет болатын икемділік қабілеттерді зерттеп, осы факторларды тұрақты тылығы мен өзгерістерін анықтау. Төртінші, еңбек мотивациясындағы тартылыстарды анықтау. Еңбек ынталандыру мәселесіндегі шешу жолдарды іздестіру. Бесінші, жұмыс атқаратын адам күйлерін бағалап, олардың қалыптасуы мен өзгерту сұрақтарын шешу. Алтыншы, тұлға қасиеттер мен психологиялық ерекшеліктерін жұмыс қауіпсіздігіне тигізетін әсерін талқылау. Осы еңбек психологиясының пәнінің құрайтын психологиялық заңдылықтар, психологиялық процестер,
өндірістік іс-әрекеттер мен өзара байланысты тұлға қасиеттері жатады. Біз осы еңбек процесіндегі еңбек психологиясының жағдайларына байланысты Климовтың, Ивановтың, тағы сол сияқты Эргониктің айтып кеткен еңбектеріне қарастырамыз. Бірінші, Климовтың пікірі осы іс-әрекеттің еңбектің аясындағы психологиялық білімдер жүйесі және оның негізгі зерттеу өрісі адамның еңбек субъектісі ретіндегі рөлі. Осы Климовтың пікірінше айтылған. Иванов бойынша еңбек тек қана кәсіби іс-әрекет контекст қана қарастырылады дейді. Ал Эргонин терминде грек тілінен аударғанда еңбек және заң, жұмыс заңы деген 1857 жылы Войтех Ясчумский ұсынған эргоника табиғат заңдылықтары мен зерттеуге бағытталған ғылыми болып табылады. 1960 жылы дамыған эргоника ғылымы адам техника орта деген жүйесін зерттеп бекітті. Эргоника адам техника орта жүйесіндегі тиімділік, қауіпсіздік және сәйкестік жағдайларды тудыру мақсатында адамның еңбек іс-әрекетін зерттейді. Эргониктің негізгі мақсаты еңбек қауіпсіздігі болып табылды. 1970 жылы 1980 жылдардағы өндірісте кездесетін жарақаттардың субъективті себептерінен гөрі объектісіндегі басымдылық болады. Ұйымдастырушылық психологияның зерттеу пәні болып, өндірістік мекемедегі адамның әлеуметтік белсенділігі және әр түрлі деңгейдегі қарастырылды. Жалпы мектеп деңгейдегі жұмыс топтарында және бөлімдерде жеке қызметкерлер және тағы басқалар. Осы ұйымдастыру психология саласында өткізілетін зерттеулер кезінде өзара байланыстар жағдайлар қарастырылады. Бірінші, жеке жұмысшының кәсіби белсенділігі оның индивидуалдық ерекшеліктерімен сипатталатын ғана қоймай, сонымен қатар қоршаған орта, мектептің өзіндік ерекшеліктеріне де тәуелді болады. Екінші, өндірістік мекеме тиімділігінің қызметкерлерінің іс-әрекетімен анықталады. Үшінші, мекеме алдында кездесетін мәселелерді табысты шешу үшін ғылыми бағыттар пайдаланады. Осы кәсіби бағдарлауда еңбек психологиясының негізгі бөлшектерінің бірі бұл ғылыми пәннің қалыптасуы. 1908 жылы Бостонда дәрігер процесс ашқан жастарға мамандық таңдау кезінде кеңес беретін бюро ашылумен байланысты болды. Манадан бері лекциямызда айтылып атқан кәсіби бағдарлау ғылымының дамының негізгі тенденциялары психодиагностикалық көрнекілік құралдар мен мамандарды суреттеуді белсенділікті қолдану. Кәсіби кеңес берушілердің жұмысының техника мен арнайы процедураларының әр түрлі бағытталуының дамуы мен қалыптасуын анықтаған. Міне біздің осы кәсіптік психология дәрісіміздің негізгі мақсаты оқушыларға кәсіби бағдар беру психологиясының пәнінің негізгі мақсат міндеті осымен айқындалады. Рахмет.